Қаладағы Мангелин көшесінде орташа жөндеу жұмыстары маусымда басталған болатын. Онда жол жиегіне бордюрлер орнатылып, ирригациялық жүйелерге орын дайындалуда. Сонымен қатар жаяу жүргіншілер жолындағы ескі плиталар алынып, орнына жаңасы орналасатын болады. Асқаров көшесінен Тамерлан тас жолына дейін біздің. Жалпы жолдың ені 12 метр, ұзындығы 840 метр. Солай қалады, е? Е, солай қалады, дәл өзінше болады. Құрылыс барысында қандай да күрделіктер бар ма? Күрделіктер бар енді, көл қозғалысы бізге жұмыс сәл кедергі жасап жатыр. Одан кейін бұрында мына жерде заңсыз қойылған автотұрақтар, тротуардың үстіне қойған автокөліктер қояды. Сол есептен қазір оның бәрі жойылып, басқа жағынан қарастырылып жатыр. Жаңа шаһар төңірегін мекендейтін тұрғындар көше жолының жөнделіп жатқанына дән риза. Аға буын өкілдері әсіресе жаяу жүргіншілер жолының кеңейгеніне қуанып отыр. Жігіттер жарайды, жақсы жұмыс жасап жатыр. Жол қабаты тегістеліп, біз жүретін тротуарларымыз кең, жүруге де ыңғайлы болып қалды. Тұрғындар ризашылығын білдірсе, Мангелдин көшесінің бойындағы коммерциялық нысан иелері жобалық сметалық құжатта көлікке арналған тұрақтардың қарастырылмағанына наразы. Біз кәсіпкерлерге тұрақтар болғанын қалаймыз. Көше өте тар. Клиенттеріміз келгенде көліктерін қоятын жер таппай әбден қиналады. Автотұрақ болмағандықтан тауарларымызды аулаға қойған көліктерден ары-бері тасимыз. Себебі мұндағы тұрғындар көліктерінде алыстау қойыңдар деп бізге наразылық білдіреді. Мердігерлер, біз жобалық сметалық құжаттан ауытқи алмаймыз. Бұл ұсыныстардың барлығын тапсырыс беруші автомобиль жолдары және жолаушылар тасымалы басқармасының басшысына жеткіздік дейді. Бұл жерде жұмыс әлі аяқталған жоқ. Жұмыс аяқталмаған кейін адамдар қазір түсінбей жатыр, мынердің тұрғындары, мынердегі кәсіпкерлер түсінбей жатыр әлі. Біз оларға түсіндіріп отырып қолдан келгенше. Енді мынерде барлық нәрсе болады. Проектісінде бәрін көрсеткеміз. Маман орнатылған бордюрлерге қатысты да сын көп екендігін айтады. Дегенмен құрылысшылар шілде айында нысанды толық аяқтап, ел игілігіне тапсыруға тырысамыз деп отыр. Шынар Оразова, Жабраил Қасымов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.